Армысыздар, эфирде денсаулық бағдарламасы. Біз әрбір хабарымызда денсаулыққа қажетті ақпар мен отандық медицинаның жетістігі жайында ой қозғап келеміз. Сондай-ақ медицина саласындағы тың жаңалықтармен де бөлісеміз. Ал бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Медицинадағы ең қиын салалардың бірі нейрохирургия. Өңірде нейрохирургия саласының дамуымен бүгінгі мүмкіндігі қандай? Жамбыл облысында бұрын соңды болмаған ең күрделі ота жасалды. Өңірде тұрғындардың медицина саласына қатысты кез келген сұрағына жауап беретін қол орталығының жұмысы қалай жүруде. Күнделікті өмірде түрлі апаттық жағдайлар орын алып жатады. Авариялық жайттермен тұрмыстық зақым алудың өзі адам өміріне айтарлықтай кер әсерін тигізеді. Ал статистикалық мәліметке жүгінетін болсақ, елімізде күнделікті осындай оқыс жағдайлардан 100-ден аса азамат зардап шексе, оның жартысы көз жұмады екен. Күтпеген жағдайларда болатын аурулардың бірі бас ми жарақаттары мен омыртқаның жұлынның зардап шегуі. Мұндай науқастарға алғаш болып нейрохирург мамандар көмекке келеді. Нейрохирургия гректің жүйке және хирургия сөзінен аударылған. Нейрохирургия бөлімі клиникалық медицинаның шеткі және орталық жүйке жүйесінің ауруларының себептерін анықтап, оларды хирургиялық жолмен емдейтін және диагностикасын қоятын саласа. Нейрохирургиялық дерттер бас миы ішінен және ми қабыршағынан болатын орталық жүйке жүйесі сіктері, жұлын миының, омыртқаның сіктері, бас миы бағанасының, мишықтың сіктері болып бөлінеді. Қазіргі уақытта нейрохирургиялық диагностиканың негізгі тәсілдері компьютер, магнитті-резонансты томография және антиографияның микрохирург тәсілдерінің, операциялық микроскоптардың дамуы, бас сүйек, мидың зақымдануы дәрежесін анықтап, бұрын қол жетпеген ми ісіктерін алып тастауға мүмкіндік береді. Нейрохирургия жеке ғылым саласы ретінде 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарынан бастап дамыды. Ал Жамбыл облысында бұл медициналық қызмет 1974 жылдан бастап ашылды. Жалпы хирургияның бәрі алғашқы травматологиядан басталған, өте күрделі. Содан бастап, өздеріңіз білесіздер, Индия мемлекетінде және алғашқы Грекияда ота жасалған, бас миына ота жасалған сол уақыттардан бастап. Хирургтар өте күрделі миды зерттей бастаған. Өздеріңіз білесіздер, Гиппократ, Леонардо да Винчинің суреттері бар алғашқы осы миды зерттеп, қалай жалпы ми деген қандай ағза ол, немен қатысы бар, сол сонау ғасырлардан бастап зерттеліп келе жатыр. Статистикалық мәлімет бойынша нейрохирургия бөліміне жылына шамамен 780-ге жуық науқас түседі. Науқастардың басым бөлігі ота жасауды қажет етеді. Мұнда кейбір оталар 8-10 сағатқа дейін созылып кетеді. Атап өтетін болсақ, олар бас, ми сүйек зақымы, жүйке тамырлардың шеткі жүйесі және ми ісігіне жүргізіледі. Дәрігерлер күрделі операцияларды жүргізіп, отадан кейін науқастың дені сау, ешкімнің көмегіне мұқтаж емес, толыққанды адам ретінде сезінуге көмектеседі. Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, өте жаңадан аппараттар көп қолданылып отыр. Мысалға алғанда, жүктілік кезінде баланың бас миын УЗИ-ға түсіруге болады. УЗИ дейміз, яғни қауіпсіз тексеру әдістерінің бір түрі болып табылады. Және өте маңызды бұл жүктілік кезінде анасының құрсағынан УЗИ түсіріп, баланың бас миын көруге болады. Қаншалықты ақау болып туылама, жалпы бас ми даму уақытысымен келе жатыр ма, соның бәрін біз анықтап біле аламыз. Жалпы сол УЗИ түсіріп болғаннан кейін қандай да бір себеппен ақау болу мүмкіндігі болатын болса, ол жағдайда акушер, гинеколог дәрігер, жалпы біз сияқты нейрохирург дәрігер, болмаса невропатолог дәрігердің көмегіне жіберуі мүмкін. Бірінші мәселе бұл жатыр ішілік инфекциялар болып табылады. Яғни внутриутробный инфекция деп аталынады. Қазір жағдайға дейін осы 50% жағдайда осы инфекциялар балаға қатер тудырып отыр. Жамбыл облыстық балалар ауруханасында нейрохирургия бөлімшесі 2013 жылдан бастап жұмыс істейді. Бөлімше 30 науқасқа арналған. Мұнда 5 білікті дәрігер жұмыс атқарады. Ашылған уақыттан бері бөлімшеде жасалатын ота саны көбейген, заманауи технологиялар сатып алынған. Қазақстанның түкпір-түкпірінен науқастар келіп жатады. Мамандардың айтуынша, тіпті шет мемлекеттерден де келіп жататындар баршылық. Өткен жылы бөлімшеде 780 науқас түссе, солардың 300-іне ота жасалған, яғни 25%. Ал биыл бұл көрсеткіштің саны 27%-ға өскен. 2016 жылы біз 780 больной шығардық. Биылғы жылдың 9 айында уже 27% ота жасалды. Көп нәрсе өзгерді. Жаңа технологиямыз жоғалды. Нейрохирургический микроскоп позволяет делать
значит, это тонкие операции здесь вот. То, что делает Астана, Алмата и Баска регионы, да, сонда Баска Дюнир, Джусны, Истеева Каннерселер, соған біскі позволяет. Мы сказали, соған дайынды қылып, и, возможно, көп больнойлерді теперь нейрохирургический центр жібермен, бірақтан істейміз деген ойымыз. Бүгінде жаңа технологиялар дамыған сайын медицина саласында әдіс-тәсілдер де өзгерді. Осындай технологиялардың арқасында осыдан 2 апта бұрын Жамбыл облыстық балалар ауруханасында бұрын-соңды болмаған 2 күрделі ота жасалды. Шымкент қаласынан арнайы ота жасатуға келген ақжүрек есімді мына сәбидің туылғанына бар жоғы 1 ай болған. Нәрестенің анасы жүктілігінің 29-шы аптасында ультрадыбыстық зерттеуге түсіп, балада ақау бар екендігін анықтайды. Оған қойылған диагноз бас менің туа біткен ақауы. Яғни нәрестенің бас сүйегі қалыптан тыс кішкентай болғандықтан ми қысылып сыртына шығып кеткен. Дәрігерлердің айтуынша бұл ота өте күрделі, әрі қауіпті. Өйткені артық бас ми жарығын алып тастап, миді қайта қалпына келтіру керек. Бұрын сонда облыста мұндай ота болмаған. Операция заманауи неврохирургиялық микроскоп арқылы жасалды. Жаңадан алған нейрохирургический микроскоп деп сонымен пайдаланып, ол біздің операциямызды бірнешеге үлкейтеді. Кішкентай-кішкентай тамырлар мен нервлерін өте көріп, содан оны ашып, бәрін артықсын алып тастаймыз. Өте ауыр ота, ол осы Жамбыл облысында бірінші рет істелініп жатыр. Тек қана үлкен Астанада үлкен нейрохирургиялық центрда жасалатын. Енді қазір біздің мүмкіндігіміз бар осы жаңа микроскопты алып, осы жерде осы оталарды жасаймыз. Сондай-ақ дәл осы ауруханада 5 жастағы Нұрас Нұржігітұлына ота жасалды. Нәресте шала туылғандықтан гидроцефалиямен ауырады. Ол дегеніміз бас ішіндегі сұйықтықтың қалыптан тыс жиналуы. Балаға 2 айлық кезінде Астана қаласында операция жасалып шунт қойылған. Алайда нәрестенің кеуде қуысы оны қабылдамай, дәрігерлер отаны қайта жасауды ұйғарған. Шала туылды 27 неделе болды. Содан кубезде жатты, кубезден шығарғаннан кейін басына қан болып кетті. Одан кейін бізді экстренно Астанаға жіберілді. Астанадан сұрақтан шунт қойылды басына. Бүгінгі операция шунттың етегін жүрекке баратын вена арқылы жалғап, сол операция кірейінде отырмыз. Бала бізде жатқанына бір жарым айдай болды. Негізі диагнозы врожденная туа пайда болған ақауы, бас менің туа пайда болған ақауы, бастың ішіндегі сұйықтықтың қалыптан тыс жиналуы. Сол кезде біз ота жасағанбыз, жаңағы басынан жаңағы шунт дейді, шунт ол жіңішке түтікше, сол түтікшені басынан жаңағы құрсақ қуысына енгізгенбіз. Ол қазір құрсақ қуысы қабылдамай, бізге бұл бала ауыр халде түсті. Сол кезде жаңағы іш жағынан операция жасалды. Қазіргі таңда операцияға толықтай дайындап, енді отаға алуға дайындап жатырмыз. Отаның қиындығы техникалық түрде бұл өте қиын операция. Болған жағы бізге цедуга және УЗИ аппарат арқылы жасаймыз. Бұл ота біздің Жамбыл облысында бірінші рет жасалайын деп тұрған операция. Біз отадан кейін облыстық ауруханаға арнайы барып, нәрестелердің жағдайын сұрадық. Күрделі ота жасалған 2 нәрестенің де жағдайлары өте жақсы. Нұрас Нұржігіт отадан кейінгі емді алып, үйіне қайтарылды. Алақ жүрек есімді 1 айлық балақай келесі аптаға дейін дәрігерлердің бақылауында болады. Одан соң оны да өз үйіне қайтарады. Дәрігерлердің айтуы бойынша ота өте сәтті өткен. Қазіргі күнге баланың жағдайы жақсы. Жарасы жазылды, жіптерін шештік. Қазір енді бізде өзінің ақауына байланысты бас миына су жиналып отыр. Балада болған. Енді сол суды кетіру үшін екінші этап отан шунт қоямыз. Басынан іш қуысына қарай шунт жібереміз. Балаға көмек болу үшін. Қазір жағдай жақсы. Қорытынды бас миын компьютер томографияға түсірдік. Положительная динамика балада.
медицина өте жақсы дамыған. Наркоз бала көтерет, салмақ қосып отыр біздің баламыз. Сол себепті екінші ортаға дайындаймыз баланы. Сөйтіп бәрі жақсы болса, Құдай қаласа, бір жеттен кейін баланы үйіне шығаруға планда отырмыз. Әмір Қамбарұлы есімді 6 айлық мына нәрестеге қойылған диагноз қайталама гидроцефалия. Анасы баласын ауыр босануының нәтижесінде баланың басында артық су жиналған. Сондықтан Ақтөбе қаласының Жамбыл облыстық балалар ауруханасына арнайы ота жасатуға келген. Қазіргі таңда отаға дейінгі дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Біздер Ақтөбе облысынан келіп отырмыз. Бірінші рет жасады, ол босанған кезде ауыр босанып басына қан құйылған. Сол кезде біздің ақтөбеліктер өзіміздің врачтарымыз гематомасын алды. Сосын екінші операциясын осында Таразға келіп жасаттық. Анализдердің бәрін тексеріп, сосын барып жасаймыз деп отыр. Бұл аурудың қауіптілігі сол, ауру белгілері байқалмайды. Сондықтан кез келген әйел аяғы ауыр кезінде ультрадыбыстық зерттеуге түсіп, баланың миында ақаудың бар жоғын анықтауы керек. Гидроцефалия ересек балаларда да кездеседі. Мәселен, Диана есімді мына қызда аурудың белгілері 13 жасында біліне бастаған. Басында қысып, судорогам ұстап, басында бір нәрсе қозғалғандай ауырады. Бұл мен 17 туған күннен бастап басталды. Диагноз ешкім білмегендіктен Ташкент тауып берді. Содан кейін Ташкенттіктер жасап бермеген соң Шымкент жасады. Шымкенттіктер екі рет жасады, екі рет ота жасады. Оларда аппарат, жүрекке жалғайтын аппарат жоқ болған соң Таразға келдік. Тараздағылар жүрекке жалғады. Қазір көңіл күйім барлығы жақсы. Айта кетерлік жайт, нейрохирургия бөлімі қатерлі мисігін емдеумен де айналыспақша. Онкологиялық аурудың бұл түрі өте қауіпті. Бүгінде облыста ісікті операциялық жүйенің көмегімен алып тастау жұмыстары да жолға қойылған. Мұндай күрделі ота жасау кезінде анестезиологияны пайдаланады. Осы ретте анестезиолог-реаниматолог мамандардың атқаратын рөлі ерекше десек те болады. Тарихқа үңілсек, 1846 жылы қазанның 16-сында тіс дәрігері Томас Мортон эфир наркозымен операция өткізді. Бұл мамандық әрі қатерге толы. Бір сөзбен айтқанда, науқастың операциядан не болмаса аса қауіпті төтенше жағдайлардан аман есен шығып, сауығып кетуінде дәрігер анестезиолог реаниматологтардың үлесі үлкен. Жалпы енді қарапайым халық біле бермейді. Анестезиология реанимация деген сөзі аударылма қазақша айтқанда, анестезиология деген сөз анестезия жансыздандыру, ауырсыздандыру. Реанимация деген сөз қайта өмір беру деген сөз. Біз анестезиолог реаниматологтар дәрігерлер ота алдында операция алдында бірінші кіреміз. Бірінші кіріп, ауруды дайындап, барлық жағы жасанды демалдыруға аппаратына көшіріп, оны жансыздандырып, ұйықтатып, сосын керекті жағы қан жағын бәрін жағы есептеп, барлығы математикалық жағы есептемей жасаймыз. Соның кейін барып қана ота басталады, операция басталады. Ал енді ол операция кезінде барлық жағы ағза жағы жүйесінде жалпы организмде бәрі тексеріліп тұрады. Оның жағы демалысы, оның жүрек соғысы, оның жағы қаншама тереңдікте жағы жансыздандыруы, оның жағы қаншама қан жоғалтты, қаншама жағы ерітінді құю керек, осының бәрі есептеліп отырады. Жалпы Жамбыл облысында бүгінгі таңда 78 анестезиолог-реаниматолог мамандар жұмыс істейді. Ал негізінде олардың саны 200 болу керек дейді мамандар, яғни кадр жетіспеушілігі бар. Ал балалар анестезиологы саусақпен санарлық қана. Қазір бізде бұл қиын маман болғанда да дәрігерлер қазір санаулы ғана дәрігер. Мысалы қазір 12-14 дәрігерсің орнына қазір біз 7 дәрігер істеп отырмыз. Әрине өте үлкен бұл жұмыс, өте үлкен жағы жауапкершілік. Сондықтан да жас дәрігерлердің біз келін күтеміз жағы 3-4 дәрігер, жас дәрігер келіп дайындап, ондай буындарды дайындаудың өзі оңай тірлік емес, олар жылдар бойы дайындаймыз. Күрделі нейрохирургиялық оталардан кейін науқас жансақтау бөлімінде жатады. Яғни отадан кейін қайта қалпына келу процесі өте маңызды. Жансақтау бөлімінде тез ойлап, жылдам шешім қабылдайтын медициналық құралдарды шебер пайдаланатын реаниматологтар жұмыс істеу керек. Өйткені отадан бөлек түрлі оқыс жағдайлар да орын алуы мүмкін. Мәселен, науқас есін жиған уақыттан бастап оның тыныс алуын қадағалау, дұрыс тамақтандыру, керекті дәрі-дәрмектерін уақытылы беру сынды жауапкершілігі мол жұмыс.
Операциядан кейін олар біздің реанимацияға түседі. Реанимациядан түсіп, олар жағы жасанды дем аппараттан шығардың өзі, бұл бір төбе. Одан жағы жақсы өзің демалысын көшіп, бала ауру бала өз есіне келіп, соңған ғана біз дем аламыз. Ол есіне кейінен кейін деп жұмыс бітпейді. Одан кейін де қаншама ертіндер құярлады, қаншама оларға жағы емдер жасалады. Соның толық әбден жағдайдан ауырдан шығып, соның кейін бар біз бөлімдерге ауыстырамыз. Нейрохирургия ең күрделі әрі кеш дамыған саланың бірі. Ол біріншіден неврология, хирургия, радиология ғылымының тоғысқан жерінен шыққан. Бұның негізгі мақсаты нерв жүйесі ауруларына хирургиялық көмек көрсету. Ашып айтсақ, бұл бастың, мидың, жұлынның ісіктері, омыртқаның жарақаттануы және ми қан тамырлардың аурулары. Сосын іште туа біткен немесе кейін пайда болған бала миының зақымдануы жатады. Жалпы ми ісігінің пайда болуына не себеп болады? Оған себептер көп. Стресс және экология, сондай-ақ басқа да күнделікті кездесе бермейтін себептер бар. Оның түп нұсқасын айту қиын. Егер кез келген аурудың пайда болу себебі табылса, онда оның салдарымен күресу де қиынға түспес еді, дейді дәрігерлер. Көтермені, яғни беременность деп атайды ғой, алдын ала ойластыру керек. Яғни көтерме жатып, жұбайлары бірге барып, және қазір өптеген көптеген лабораториялар ашылған. Жалпы, бірінші мәселе, бұл жатыр ішілік инфекциялар болып табылады. Яғни, внутриутробный инфекция деп аталынады. Қазір жағдайға дейін, осы 50% жағдайда осы инфекциялар балаға қатер тудырып отыр. Жалпы, үлкен адамдар ауырмайды, ал кішкентай баланың анасының қанынан бөлінген инфекция баланың миына, қан тамырына барып, яғни, құрсақ ішінде және болмаса туылғаннан кейін осындай ақаумен туылуы мүмкін балалар. Айтар себебім, сол инфекцияға тексеріліп, жалпы, беременность қандау керек, ойластыру керек, сау бала туу үшін. Және поликлиникада өте күрделі жұмыстар атқарылып отыр қазіргі күнге дейін. Осы екі қабат болмай тұрып, және болғаннан кейін де әйелдер кеңесі бар арнайы. Сойға барып, реттеліп, керекті анализдерін тапсырып, бәрі осы рұқсат болған жағдайда бала көтеруге рұқсат. Жылдан бері Жамбыл облысында аймақтық колл орталығы жұмыс істейді. Медициналық қызметтің сапасын көтеру, сондай-ақ медициналық ұйымдардың, емханалардың жұмыс сапасын арттыру мақсатында ашылған орталық тұрғындарға телефон арқылы қызмет көрсетеді. Тұрғындардың телефон арқылы қойылған сұрағына арнайы оператор жауап береді. Олардың қатарында сарапшы дәрігер және психолог мамандар да бар. Колл орталығына телефон соғу арқылы медицина саласындағы өзгерістер мен жаңашылдықтарда. Сондай-ақ бір медициналық мекеменің немесе медицина маманының жұмысына қатысты айтар шағым болса, кәсіби тұрғыда жауап алуға мүмкіндік бар. Бұл орталықтың мақсаты медициналық қызметтің сапасын арттыру. Және тұрғындармен телефон арқылы байланысты арттыру. Бұл орталық қазір 42 медициналық облыстағы орталықтармен байланысты. Қай сұрақ, қай орталыққа медициналық түсті, соған осы операторлар жазып алып, телефон соғушын, телефон содан кейін сұрап, сарапталғаннан кейін барып жауап бере алады. Операторлардан бөлек колл орталықта врач сарапшы дәрігер және психолог жұмыс істейді. Себебі кейбір телефон соққан тұрғындарға психологиялық көмек те керек. Ал дәрігер сарапшы операторлар кейбір сұрақтарға толық жауап бере алмаған кезде, сол кезде жаңа дәрігер сарапшы да көмекке келеді. 2017 жылдың 9 айында колл орталығы операторларына жалпы 2817 қоңырау шалынып, соның ішіне 9 шағым келіп түскен. Сұрақтардың көбі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру, дәрімен қамтамасыз ету, дәрігерді үйге шақырту, ауруханаға портал арқылы жатқызу секілді мәселелер, дейді мамандар. Бүгінгі күні колл орталығы облыс бойынша 42 медициналық емдеу алдын алу ұйымдарына қызмет көрсетеді. Болашақта Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының өңірлік колл орталығы тәулік бойынша қызмет көрсететін болады. Сонымен қатар кейінірек операторлардың орнына дәрігерлер жұмыс істейтін болады, деп күтілуде. Бізге көптеген қоңыраулар шалып жатады, бізге көптеген сұрақтар түсіп жатады. Қазіргі таңда науқастардың айтылатын сұрақтары тегін дәрі-дәрмек, қазір тіркелу, прикрепление дейді.
үшіншіден қазіргі ең басты сұрақ ол сақтандыру қоры. Шамамен қазір сағат 11 болды. Таңғы таңертең сағат 8-ден 11-ге дейін бүгінге дейін 16-17 қоңырау шалып жатыр. Кешкі сағат 8-ге шейін шамамен бір 26-30-ға жолыққа түседі. Қазақ ауру батпандап кіріп, мысқылдап шығады дейді. Дегенмен әрбір адам өз денсаулығына немқұрайлы қарамай, дұрыс өмір сүру салтын ұстанып, дәрігерге дер уақытында көрініп тұрса, көптеген дерттің алдын алар еді. Бірақ көп жағдайда өз денсаулығымызға мән бермегеннен зардап шегіп жататынымыз да жасырын емес. Бүгінге біздің айтарымыз осы, әрқашан басты денсаулығыңызды сақтауды ұмытпаңыз. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.